бір мың жылы нильс бор атомның тұрақтылығын түсіндіретін атом моделін ұсынды сонымен қатар планктың квант жайлы ойларын сутектің сызықтық сәулелену спектрімен байланыстырады бор электрондар ядро айналысында белгілі бір шеңбер орбита бойымен ғана айнала алады деп болшаған. әр орбитаның радиусы мен энергиясы квантталады бұл әр орбитаға н квант санымен анықталатын тек бір радиус және бір энергия мәні сай келетінін білдіреді орбитаның энергиясы ядродан қашықтаған сайын өседі себебі электронды ядрадан алыстату үшін белгілі бір мөлшердегі энергия қажет атомның барлық электрондары ең төменгі мүмкін орбиталарда орналасса атом негізгі күйінде деп айтылады атом энергия жұтқанда электрондар энергиясы төмен орбитадан жоғары энергиялы орбитаға өтіп атом қозған күйге өте алады қозған атомда электрондар төменгі орбиталарға қайта оралуы мүмкін содан соң артық энергия жарық фотоны түрінде босатылады фотон энергиясы екі орбита энергияларының айрымына тең